басты ақпаратқа арнап өшімісін жалғастырады. Келеферде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова армысыздар. Бүгін ТМД мемлекеттері басшылары кеңесінің шағын құрамдағы отырысы өтті. Басқосуда гуманитарлық серіктестіктен бастап, қауіпсіздік және ынтымақтастықтың маңызды мәселелері талқыланды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның ТМД-ға төрағалығы аясындағы бастамаларын қолдап, осы күндері Астанада өтіп жатқан халықаралық іс-шараға белсенді қатысқан мәртебелі меймандарға алғыс айтты. Кеңес мүшесі ретінде Түркменстан президентінің отырысқа алғаш рет қатысып отырғанын сөз етті. В качестве члена Совета сегодня заседание впервые. Бүгін кеңес мүшесі ретінде Түркменстан президенті құрметті Сердар Гурбангулұлы Бердімұхамедов отырысқа алғаш рет қатысып отыр. Осы жердегі әріптестердің және өзімнің атынан сізге қош келдіңіз дей отырып, жауапты мемлекеттік қызметіңізге табыс тілеймін. Астанада Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен ТМД-ға мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің кеңейтілген құрамдағы отырысы өтті. Жиын барысында қатысушылар елдер арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтудың өзекті мәселелері жөнінде пікір алмасты. Халықаралық шараға пандемиядан кейін ұйымдастырылып отырған толыққанды саммит ретінде баға берілді. Оның аясында тәуелсіз мемлекеттер достастығын дамытудың басым бағыттары айқындалды. Бірқатар ресми құжаттар қабылданып, қатысушы елдердің көшбасшылары мәдениет саласындағы ынтымақтастықты дамытуға бағытталған құжаттарға қол қойды. 2023 жылы Қырғызстан Республикасы тәуелсіз мемлекеттер достастығына төрағалық етеді. Қазақстан мен Ресей Федерациясы тең төраға болады. Бұл туралы ТМД мемлекеттері басшылары кеңесінің кеңейтілген құрамындағы отырысында халықаралық ұйымның атқарушы хатшысы Сергей Лебедев айтты. Отырысқа қатысушылар ТМД аясындағы өзара іс-қимыл және қауіпсіздік мәселелеріне қатысты пікір алмасты. Как уже сказал Қасым-Жомарт Кемелұлы атап өткендей, ТМД-ға төрағалық мәселесі қаралды. Делегация басшылары 2023 жылы достастыққа Қырғызстан Республикасының төрағалығы туралы шешім қабылдады. Ал Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы тең төраға болады. Қырғызстан Республикасының ұсынуымен ТМД мемлекеттері басшыларының келесі кеңесі 2023 жылдың 13 қазан айында Бішкек қаласында өтетін болады. ТМД елдері басшыларының кеңесі біте салысымен Орталық Азия және Ресей саммиті басталды. Осылайша Астана бүгін жоғары деңгейдегі екі бірдей ауқымды жиынның алаңына айналды. Орталық Азияның 5 президенті мен Ресей басшысы не үшін кездесіп отыр? Саммитте не айтылды? Мұны тікелей эфирде әріптесім Қорған Қонысбайұлы баяндауға әзір. Қорған, сіз эфирдесіз. Қорған. Рахмет, Ғазиза. Саммит басталды. Жиында 6 жақты форматтағы ынтымақтастықтың келешегі сөз болып жатыр. Орталық Азиядағы бестік Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстанның президенттері Ресей басшысы Путинмен бір үстел басына араға сағат салып қайта отыр. Жиында сөз алған Қазақ басшысы бірінші қауіпсіздікке тоқталды. Елдер арасында шекара дауы ушыққанын айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл проблеманы тек бейбіт жолмен шешу керек деді. Тұрақсыздық қалып келетін тағы бір фактор өңірдегі жекелеген елдер арасындағы шекара мәселесінің реттелмеуі. Шекара проблемасы ғасырлар бойы қалыптасқан достық, өзара сенім және тату көршілік негізінде, сондай-ақ халықаралық құқық пен Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысының іргелі қағидаттарын мүлтіксіз сақтау арқылы тек бейбіт жолмен шешілуге тиіс. Жиында сөз алған Ресей басшысы болса, Орталық Азия елдермен сауда саттықты ұлғайтсақ дейді. Путиннің айтуынша, Ресей мен 5 мемлекеттің арасындағы тауар айналымы соңғы 2 жылда 2 есе ұлғайған. Ал Қазақ президенті тауар сатуда қолдан жасалған кедергілерді жою керек екенін айтты. Шағын және орта бизнесті қолдау шараларына энергетика, өнеркәсіп, көлік, логистика, ауыл шаруашылығы салаларындағы бірлескен жобаларды қолға алуға ерекше назар аудару қажет. Бұл ретте сауда кедергілерін жою және протекционистік шараларға жол бермеу маңызды. Бізге өңірішілік сауда саттықты дамытуға бағытталған күш жігерді жандандыру қажет. Бұл жерде тауар айналымының құрылымын жақсартуға және оның номенклатурасын кеңейтуге мән берген жөн. Осыдан соң мемлекет басшысы
ақпараттық кеңістіктегі келеңсіз жайттарға тоқталды. Бір елдерде орынсыз көп сөз айтылады деді. Бұл этносаралық араздық туғызуы мүмкін, салдарынан халықтар арасына жік түседі. Дау-жанжал мен дүрбелеңді болдырмау үшін салалық ведомстваларымыз бен қоғамдық ұйымдарымыз тығыз ынтымақтастық орнатып, түсіндіру жұмыстарын барынша белсенді жүргізуге тиіс. Көп нәрсе біздің мемлекеттік қайраткерлеріміздің саяси жауапкершілігіне де байланысты. Өкінішке қарай, кейбір елдерде серіктес мемлекеттерге қатысты арандатушылық сипаттағы сөздер айтылып жүр. Мұндай жағдай ашу туғызатын заңдылық және деструктивті күштер үшін ұтымды болмақ. Қазақ басшысынан кейін сөз алған қырғыз президенті азаматтарымыздың елдер арасында қатынап, емін-еркін жұмыс істеуіне мүмкіндік берейік деді. Бұл бағыттағы рәсімдерді жеңілдету қажет екенін айтты. Ал қырғыз президентінен кейін сөйлеген тәжік басшысы Эмомали Рахмон аймақта қауіп-қатер көбейді, лаңкестік әрекеттер белең алуы мүмкін деді. Әсіресе Ауғанстандағы ахуал қиын. Сондықтан Рахмон елдердің қауіпсіздік қызметтері бұл бағытта бірігіп жұмыс деген жөн деген пайымда. Рахмонның жалпы бүгінгі саммитте айтары көп. Өзге президенттерге қарағанда ұзақ сөйледі. Баяндамасын 20 минут бұрын бастаған, міне аяқтап болды баяндамасын. Әрі қарай өзі сөйледі, бірақ көріп тұрғанымыздай қазір экрандағы көрсетілім тоқтатылды. Әзірге айтарым осы. Ғазиза. Рахмет, Қорған. Еске салайын, бізбен Орталық Азия және Ресей саммиті туралы ақпарат таратқан әріптесім Қорған Қонысбайұлы. Әртүрлі деңгейдегі қоғамдық кеңестер арасындағы ынтымақтастықты нығайту мақсатында республикалық үйлестіру кеңесі құрылуы мүмкін. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдыралы қоғамдық кеңестердің үшінші республикалық мәжілісінде осындай ұсыныс айтты. Жаңа алаң ішкі бәсекелестікті артырып, кеңес мүшелері қызметінің міндетін дербес бағалауға мүмкіндік береді, дейді ведомство басшысы. Осы орайда мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс немесе гранттық қаржыландыру аясында қоғамдық кеңес мүшелерін кәсібилендіруге бағытталған әлеуметтік жобаларды әрбір өңірде іске асыру мүмкіндігін қарау ұсынылады. Соңғысы өздеріңізге мәлім, 21-ші жылы қоғамдық кеңестер заңнамасына бірталай өзгертулер енгізілді. Алайда кеңестер қызметін жандандыру тек қана заңнамаға өзгерістер енгізумен шектелмейді. Кез келген заңнама нормалары қоғамдық кеңестердің күнделік қызметінде қолданылған жағдайда ғана біз оның нақты пайдасын көре аламыз. Бүгінгі жиынға қоғамдық бақылау институтының 200-ден астам өкілі қатысты. Айта кеткен жөн, елдегі 500-ге жуық қоғамдық кеңеске шамамен 4000 азамат мүше. Биыл қоғамдық бақылаудың 150 жобасы сәтті орындалды. Жаңа Қазақстан үлгісі осыған дәлел, дейді ұйымдастырушылар. Елімізде талқыланып жатқан әлеуметтік кодекстің жобасын әзірлеу барысында сарапшылар мен азаматтық қоғамдастықтан 1000-нан астам ұсыныс түскен. 200 заңға тәуелді актілер зерделеніп отыр. Бұл туралы түркістандық тұрғындармен кездескен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Тігін фабрикасының еңбек ұжымымен жүздескен министр мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында айтылған тапсырмаларының іске асырылу барысы мен әлеуметтік кодекс жобасы туралы айтты. Берді. Оның сөзінше, кодекс қолданысқа енген жағдайда 80-нен астам заңға өзгеріс енгізіледі және бұрынғы 10 заң күшін жояды. Мәселен, отбасының цифрлық картасы арқылы әрбір отбасының әлеуметтік тұрмысы жақсарады. Жастарға төмен пайызбен несиелер беріліп, бизнесін жүзеге асады. Ал жиында сондай-ақ бюджеттен төленетін зейнетақы төлемдерінің мөлшерін ұлғайту мен азаматтарды зейнетақымен қамтамасыздандыруды жетілдіру мәселелері сөз болды. Өңір тұрғындары түрлі әлеуметтік төлемдерге қатысты сауалдарына министрдің тікелей өзінен жауап алды. Облыс жұртшылығымен кездескен министр мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлемдерді төлеуде енгізілетін өзгерістер барысын тарқатып айтты. Көңілге қонатын мәселе, азаматтар бұрын енді зейнетақыны көбірек бер, жәрдемақыны көбірек бер деген орнына бүгінгі таңда кредит алсақ, болмаса жаңағы не жұмыс орнын берсеңіздер, жұмысқа барсақ, солай табыс тапсақ деген мәселе көбірек көтеріліп жатыр. Ол өте жақсы, меніңше, ынтымақтастық деп ойлаймын.
Алматы облысында жол апатынан 6 адам қаза тапты, соның 4-теуі жас бала. Аталған жан түршігерлік оқиға кеше кешкісін Есік Көкпек тас жолының бойында болды. Алматы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, жол көлік оқиғасына ұшыраған Мерседес автокөлігінің ішінде 10 адам болған, 3-теуі бала. Мерседестің 28 жастағы жүргізушісі жолдағы көліктердің бірін басып озбақшы болып, қарсы бағытпен келе жатқан Субаруға соғылып, жол бойындағы ағашқа ұрылған. Жол апатынан аман қалған 4 жолаушы ауруханаға жатқызылды. Ең жасы 1 айлық нәресте. Дәрігерлердің айтуынша, олар медицина мекемесіне ауыр халде жеткізілген. Қостанайда қыруар қаржыны кәдімгі қағаздан жасап, байлыққа кенелгісі келген топ ұсталды. Олар 100 долларлық купюраларды қолдан жасап, жалған ақшаны нарыққа шығаруға тырысқан. Күдікті құзырлы органдардың қолына Рудный қаласында түсті. Тінту кезінде 30 000 долларға жуық жалған қаражат тәркіленді. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Қыркүйектегі алапат өрттен келген шығын 1 миллиард теңгеден асты. Шығыс Қазақстан облысындағы орман инспекциясы осылай деп мәлімдеді. Айта кету керек, ол кезде өлкеде 5 бірдей өрт ошағы тіркелген болатын. Құтқарушылар мен орманшылар Қатон-Қарағай, Күршім, Алтай, Зайсан, Глубокой аудандарында тілсіз жаумен алысты. Екпінді жел мен құрғақ әрі ыстық күн райы жағдайды қатты ушықтырып жіберді. Мамандардың айтуынша, жан-жақтан лаулаған өрт салдарынан 11 000 гектардан астам орманды далалы алқап жанып кеткен. Оның үстіне ауыл шаруашылығы техникаларын қауіпсіздік талаптарына сай пайдаланбау да жалынның тұтануына себепші болды. 1 миллиардтың ішіндегі ол нақты өшіруге арналған шығындар 31 миллионнан асады. Сондықтан осындай шығындарды есепте отырып, келешекте келтірмейтін, болдырмайтын шаралар қабылдау керек туралы ұсынымдар орман шаруашылықтарына берілді. Әзірге айтарымыз осы, әрі қарай Еркін Байғабылұлы мен күн тәртібі бағдарламасы.